Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер. Сіздерге музыкалық тәрбие теориясы мен әдістемесі пәнінен лекция жүргізуші, өнер кафедрасының аға оқытушы Исмағамбетова Шынарқұлқызы. Сіздермен бүгін біз музыкалық білім әдістемесіндегі негізгі міндеттер мен мақсаттарды, ондағы бағдарламалар, музыкалық білімнің негізгі әрекеттері туралы қысқаша ғана тоқталып өтеміз. Бүгінгі пәніміздің тақырыбы бастауыш сыныпта музыка тәрбие берудің мақсаттары мен міндеттері. Жалпы пәннің мақсаты негізінен оқушыларды сабақта түрлі көрнекілік әрекеттерге қатыстыра отырып, балалар жүрегіне халықтық, дәстүрлі рухани, көркемдік, эстетикалық тәрбие беру. Жалпы бұл пән барлық музыкалық білімдердің жиынтығы болып саналады. Себебі бұл пәнде біз тек қана музыканы ғана үйреніп қоймай, бұнда музыканың теориясы болады, сольфеджиосы болады, жеке аспапта ойнау, әншілік шеберлік, дирижер сабақтарын тағы басқа түрлерін қамтамасыз етеді. Енді бұл пәннің міндеттеріне келсек, олар біріншіден музыка сабағында жалпы оқушының ынтасын арттыру. Яғни музыканы оқушы өнер ретінде танып, оны өмірдегі кейінгі қажетіне айналдыру, жақсылыққа тәрбиелеу. Екіншіден, оқушылардың көркемдік талғамын қалыптастыру. Яғни бұл жерде де оқушы-студенттер, яғни мектеп оқушылары өнерді өзінің кейінгі өмірдегі көркемдік талғамына пайдалану, яғни сезімге беріліп түсіну музыканы, яғни сосын музыкалық шығармаларды сипатын, оның стилін, жанрын, ырғағын, сазын, темпірін тағы басқаларды ажырата білуге үйрету. Үшіншіден, оқушылардың музыкалық өнермен қарым-қатынасындағы түрлі практикалық тәсілдерді игеру және оны қалыптастыру. Олар өзімізге таныс ән айту дағдысы, музыкалық сауаттылық, музыка тыңдау, шығармашылық қабілеттерді қалыптастыру тағы сол сияқтылар. Және келесі түрі сабақта оқушының музыкалық дағдысын қалыптастыру. Яғни бұл кезде музыкалық білім беру тәрбие негізінде оқушылардың бойындағы өнердің әр саласына деген бейімділігін, олар мүмкін әншілік болуы мүмкін, күйшілік, ақын, суретші болуы мүмкін, актер болуы мүмкін, осы бейімдерін қалыптастыру. Бұлардың бәрі осы музыка пәнінің оқытушының алға қойған мақсаттары болып табылады. Енді музыкалық білім әдістемесі негізінен грек тілінен аударылғанда шындыққа, мақсатқа жету жолы деген мағына береді. Музыкалық әдістеменің де жаңағындай үш тәсілі болады. Солардың бірі бағыттылық, мақсатқа жету, екінші үйрену әдісі және оқытушы мен оқушының арасындағы қызмет. Енді осы музыкалық білімнің әдістері бойынша жаңағы бірнеше түрлерін атап өткім келеді. Олар бірінші ауызша әдіс, яғни бұл жерде оқытушының айту, түсіндіруі, әңгіме тағы басқалар арқылы жүретін әдіс. Негізінен сөз оқушының зейінін арттырады, ойлауын арттырады, сезімін, белсенділігін арттырады. Сухамлинскийдің айтуы бойынша осы оқытушы сөз арқылы тәрбиеленушіге әсер ететін таптырмас құрал деп атап өткен. Екінші түрі бұл тәжірибелік әдіс. Бұл әдісте көбінесе жаттығулар, дауысқа арналған шығармашылық тапсырмалар жатады. Орындаушылықты қосуға болады. Келесі әсерлі өткізу әдісі, яғни бұл жерде эмоциялық әдістер. Бұлар көбінесе Дмитрий Кобылевский мен Эдуард Абдуллиннің
методикасында қолданылған, солардың методикасынан алынған. Сабақта музыкалық шығарманың барлық түрлерін қоса отырып жүргізу. Яғни олар кейін тоқталамыз алдында айтып өткен. Яғни ән айту, би, хор, тағы басқалары. Келесі түрі алға және кері жүру арқылы білімін тексеру. Бұл кездері біз сабақта жаңағы ән, музыка туралы әңгіме болсын, ертегі айту болсын, тыңдалған музыканы тыңдау болсын. Осыларда, яғни алға өте тапсырманы қиындатады, жаңдай алға жүрген сайын өткенді қайталап отырамыз. Мысалға айтып өтсек, түсінікті болу үшін бірінші сыныпта халық әнін қарапайым түсінігін айтып өтсек, халық әні не екендігін, екінші сыныпта осы халық әніне жаңдай халық әнінің қиын түрі, тарихымен таныстырып, елім айты айтып өтуге болады. Ал үшінші сыныпта бұның күрделенген түрі халық әнін біз қайда пайдаланамыз? Мысалы, операларда, ораторияларда. Солардың бірі Сыдық Мұхамеджановтың ғасырлардың ораториясындағы халық әндерімен таныстыруға болады. Келесі әдістің түрі музыкалық қорытынды әдісі. Музыкалық қорытынды әдісінде бұл әдісте жаңа Кобылевский мен Абдуллиндердің әдістемесінен алынған. Сабақтың бір тұтастығына жету үшін жаңағыдай алға мақсат қою керек. Яғни балаларға көмектесу керек. Сол арқылы ғана жетуге болады. Келесі әдіс музыка жайлы ойлау әдісі. Бұл әдісте жаңағы осы кісілердің әдісінен алынған. Яғни оқушыға қойылған бір жағдайға, бір проблеманы шешу үшін арналған әдістің түрі болып табылады. Енді жаңағы методика, білім беру методикасын алсақ, бірнеше жаңдай осы музыкалық білім беру методикасын, оның ішінде біраз еңбектер жазылған. Солардың бірі Эдуард Борисович жаңа Абдуллиннің әдістемелік нұсқауынан алынған өзінің көзқарастарын соларға тоқтала кетсек. Ол біріншіден оқушылардың музыкалық білім, тәрбие мен бірге дамуы. Яғни бұл жерде оқушыны жай ғана музыкаға ғана тәрбиелемей, сонымен қатар оның тұлғалық қасиетін тәрбиелеу, музыкаға деген ойын кеңейту. Екіншіден, музыкалық білім жүйесін құру кезіндегі негізгі ғылыми сапа. Бұған біз жаңағы музыка пәнінің басқа пәндермен жаңағы араластырыла жүргізілуі, яғни психологиялық, педагогикалық, музыкалық тәрбие, оның ішінде музыкалық білім әдістемелермен байланыстылығын айтамыз. Үшіншісі, музыканы өмірдегі өнер құндылықтарымен байланыстыра отыра жүргізу. Яғни мысал ретінде жаңағы нақты музыкалық шығармамен таныстырып, оның музыкалық жайына байланысты білімдерін кеңейту. Төртіншісі, музыка сабағына деген қызығушылық пен әуестілігі. Яғни бұлардың бәрі музыка сабағының қалай өткізілуі, оқушының қызығушылығы, оның бәрі оқытушының сабақты жүргізу сапасына байланысты болады. Яғни оқытушы бұл кезде сабаққа алдын ала дайындалып, музыкалық шығармаларды орындау керек болса, оны алдын ала қайталау керек, сөзі түсінікті болу керек, және балаларды қызықтыра білу керек. Тағы бір әдістің түрі музыкалық білімнің іскерлік және берік көрсеткіш нәтижелері. Бұған біз не жатқызамыз? Баланың музыкалық шығармаларды қабылдауы, яғни ол шығарманы кейін одан әрі орындауы, яғни жұмыстың жаңағы көрсеткіштері болып табылады. Бұл жерде де жаңағы оқытушының үлкен еңбегі керек. Келесі түр оқу жүйесін ұтымды қылу. Бұған жаңағы
музыкалық қабілетінің дамуы бойынша баланың жеке жұмыстарының көріністерін айтуға болады. Яғни кейінгі концерттер, конкурстар, тағы сол сияқтылар. Осы музыкалық тәрбие тақырыбын пайдалана отырып, Сухомлинскийдің жаңағы баланы жас кезінен бастап музыкаға тәрбиелеудің жаңағыдай несін тиімді жолдарын айтып өткен. Яғни бала өзінің жасына келе, жасы өсе келе музыкалық шығармаларды орындауда жоғарғы деңгейге жететіндігін айтып өткен. Сонымен қатар бала өзінің бойындағы қасиеттерін жаңа пайдаланып, жаңа өз өзін бағалауды артатындығын атап өткен. Сонымен қатар көне әдебиеттерде көрсетілген осы музыкалық тәрбиенің балаға деген жақсы жақтарын Қобусынама деген кітабында атап өткен. Сонда қыз баланың жүріс-тұрысы, сөйлеуі, күлуі, киінуінен осы баланың тәрбиесі бар ма, оның ішінде музыкадан хабар бар ма, соны білетін болған. Мысалға айта кетсек, баланың қыздың жүрісінен жаңағыдай тез жүре ме, ақырын, шапшаң. Содан біз тәрбиесін білеміз, иә, яғни тәрбиелі бала білімсіз, жаңағыдай дөрексіз, сыпайы жүреді. Сонымен қатар сөйлеу интонациясы мен манерімен де жаңағы қыздың тәрбиесі бар ма, қай семьядан шыққан, соны білуге болады. Яғни қатты сөйлемеген, қатты сөйлесе де жаңағыдай анық сөйлеген, оның бәрі осы тәрбиеге жатады. Сосын баланың, қыздардың күлуі де қазіргі көп кездесетін. Қатты күлу ол жаңа ортада тәрбиесіздігін көрсеткен. Яғни мүлдем дыбысы шықпайды деуге болмайды, бірақ ақырын күлген. Сол сияқты ұлдарға да тәрбие берген әкесі мен жаңа баласының ортасындағы әңгімеден көруге болады. Әкесі баласына кеңес беріп отыр. Балам, сен сахнаға шығып шығарма орындағанда өзіңе ұнайтын бір шығарманы қайталай берме, себебі көрерменге ол ұнамауы тиіс. Әр көрерменнің өзінің қалауы болады. Соған сай сен жаңа бірнеше шығарманы ойна. Және үстің таза болсын. Сахнада да өзіңді дұрыс ұста деген. Бұлардың бәрі, яғни музыкалық тәрбиенің бүгінгі ғана таңдағы қарастырылған басты мәселе емес, яғни бұған дейін де болып өткен деп айтуға. Енді жаңағы Абдуллиннің көрсеткен сабақ түрлеріне айтып өтсек, яғни ол қазіргі таңда сабақ негізінен осы үш кезеңнен тұрады. Бірінші тақырыпқа кіріспе сабақ, екіншісі тақырыпты терең меңгеру сабағы, үшіншісі қорытынды сабақ. Яғни түсінікті, сабақтың кіріспе сабағында, яғни тақырыптың бір тұтастығын ескере отырып жаңа материалдармен таныстырады. Сабақтағы музыкалық жаңа тақырыбына сай болу керек, және музыкаларын жаңағы өтілген сыныпқа да сай болу керек. Екінші, тереңірек үйрену. Яғни басты тақырыпты таныстыра өтіп, оны одан әрі терең күрделендіру. Айтыс деп қарапайым түрін алсақ, айтыстың кейін оның түрлеріне бәді, қыз бен жігіт, айтыстар сияқты толығырақ тоқталу. Үшіншісі қорытынды сабақ. Қорытынды сабақта оқушылар өткенді қорытындылау арқылы, яғни жаңа жетістіктерге жетеді. Жаңағы, немесе жаңағы тереңдетілген тақырыпты одан сайын қорытындылау мақсатында олар айтысқа қатысуы мүмкін, немесе соны тамашалауы мүмкін. Енді музыка сабағындағы жаңағыдай басты-басты іс-әрекет түрлеріне айтып өтсек, олар жаңа біріншіден баланың музыкалық орындаушылығын қалыптастыру, екіншіден музыкалық танымдылығын қалыптастыру, және үшіншіде шығармашылық. Енді мына музыкалық қызмет түрлері хор мен ән айту, музыка тыңдау, шығармашылық тапсырмалар және музыкалық сауаттылық. Осы төрт түрін меңгергенде ғана бала
музыканы жақсы қабылдай алады. Хор мен ән айтуға да біз кейінірек толығымен тоқталамыз. Яғни бұл сабақтағы басты музыкалық қызмет түрінің бірі де болу музыка тыңдау. Яғни музыка тыңдау арқылы да оқытушы оқушының біраз бойындағы қабілеттерін көруіне болады. Мүмкін сурет салуы мүмкін, шығарма жақсы жазуы мүмкін, өлең шығаруы мүмкін, соның бәрін кейін көреміз. Шығармашылық тапсырмалар, яғни бұл кезде де баланың жеке басына байланысты, яғни оны қалай орындайды бала, соған байланысты. Музыкалық сауаттылық бұл пәннің негізгі қалауы деп атауға болады. Музыкалық сауаттылық арқылы бала пәнге деген жаңағыдай көзқарасын өзгертеді. Өлең айтып, жаңа би билеп қана емес, сонымен ғана оның пәннің де бір ғылым ретінде өзінің жаңағыдай ғылым ретінде өзінің бір көрсеткіштерін көрсете алады. Яғни баланың музыкаға деген көзқарасы өзгереді. Осы төртеуін ғана білгеннен кейін бала музыканы толығымен қабылдай алады деуге болады. Енді музыка сабағындағы пәнаралық байланыс. Өзіміз күнделікті сабақта пайдаланамыз бұл әдістемені, яғни бірінші әдебиет пәнімен байланыс, көркем сурет, математика, спорт, би, тарих және география. Тоқтала өтсек, мысалы әдебиет пәнімен байланысты әрбір әннің сөзін дұрыс айту, жаңа эссе жазса, шығарма жазса, бала өлең шығарса, осы кезде жаңа әдебиет пәнімен байланысын көрсетуге болады. Көркем сурет. Бұл әдісті біз жаңағы музыка тыңдау кезінде пайдаланамыз. Оны тақырыптық сурет салу, оған байланысты музыка тыңдау және сонымен бірге сурет салу кезінде. Математика. Бұл математика пәні бізде музыкалық білім теориясы кезінде көп пайдаланады. Ол кездегі жаңа әннің ырғағын санау, әннің өлшемдерін білу, сосын екі дыбыс аралығындағы ары қашықтықты санау, осылардың бәрі математикамен байланысты. Спорт пен би, енді ол сабақтың арасындағы жаңа кездесетін әндерде би қимылдарын немесе бидің жаңағындай қимыл түрлерін үйрену кезінде балаға біраз көмек осы спорт би түрлеріне. Тарих бұл әрбір шығарманы және ондағы композиторды таныстыру кезінде жаңағы сол кездегі сол өмір сүрген кезеңдегі тарихқа шолу жасаймыз. Сонымен байланысты. Ал география, яғни түсінікті жаңағы композитордың туып өскен ортасы және шығарманы жазғандағы қай жерде жазды, солармен байланысты. Керекті әдебиеттерді көрсетілген, содан алып оқисыздар, әдебиеттер толығырақ оқуға болады, танысуға боласыз. Бүгінгі сіздермен лекция сосын аяқталды. Көңіл қойып тыңдағандарыңызға рахмет.